Атырауда коронавирус инфекциясынан бақилық болғандар саны бүгінде 20-дан асты. Ал ауруды жұқтырғандар 10300-ге жетті. Көзді ашып жұмғанша дерт өңірді құрсаулап, республикада алғашқы үштікке кіргізді. Осал тұсты тап басып, бірден шабылуға көшетін көзге көрінбейтін жаумен күресу үшін тегеуірінділік қажет. Сол себепті тағы 2 аптаға ұзарған карантиннің себеп салдары негізсіз емес. Бұдан бөлек бас санитар қаулысына сәйкес қалалар мен елді мекендер арасында автобус тасымалына, кейбір өңірлерге сапарлауға қатаң тыйым салынады. Елдегі ахуал біртіндеп оңалып келеді дегенмен бөрікті аспанға ататын кез емес. Кеселдің беті қайтқанша карантин мерзімі тағы да ұзартылды. Бас санитар қаулысына сәйкес медициналық маска тағу міндеттелді. Саябақтар мен демалыс орындарына баруға тыйым салынды. Яғни 17 тамызға дейін босаңсып кетуге болмайды. Ал бұған дейін балаларға бетперде тағу мәселесі дау болған еді. Оған да жауап табылды. Өздеріңіз білесіздер, жаңағы бетперде мәселесі кеңінен таралып жатыр. Бұл енді осы қаулы бойынша 5 жасқа дейінгі балаларды әлеуметтік қашықтықта сақтай отырып, 5 адамнан аспайтын, жеке спортпен шұғылданатын адамдарды қоспағанда, қоғамдық орындарда халықтың келуіне, қызмет көрсетуіне және демалу орнына арналған ғимараттарда ашық ауада медициналық немесе мата бетперделерін кию міндетті болып табылады. Сондай-ақ 14 күндік карантинде сұлулық салондары, бассейндер мен фитнес орталықтары жұмысына тыйым салынады. Бұдан бөлек жабық ғимараттардағы базарлардың жұмысына да рұқсат жоқ. Тек азық-түлік емес дүкендер сағат 10:00-ден 21:00-ге дейін үйге жеткізу қызметі бойынша рұқсат берілген. Күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режимді сақтай отырып, үй жанындағы шағын маркеттер, супермаркеттер, гипермаркеттер қызметіне сағат 10:00-ден 21:00-ге дейін рұқсат бар. Темір жол тасымалдары тоқтатылды. Тұрғындар мен автокөлік қозғалыстарына бұрынғысынша сағат 23:00-ден 6:00 аралығында әкімдік, құқық қорғау органдарының жедел және шұғыл медициналық қызмет көрсету қызметкерлері, санитарлық эпидемиологиялық қызмет және тіршілікті қамтамасыз ету нысандарының қызметкерлерін, сонымен қатар жұмыс орнынан анықтама немесе қызметтік куәлік болған жағдайда облыстың, қаланың, аудандардың және үздіксіз циклдегі кәсіпорындардың тіршілігіне қамтамасыз етуге арналған объектілердің жұмыскерлерінің қоспағанда жүруге тыйым салынды. Сонымен жағдай 14 күнде белгілі болады. Дерттің беті қайтпаса қосымша шаралар қолданылуы мүмкін. Әзірше сақтанудың бір ғана жолы үйден шықпай жақыныңа жанашыр болу. Жұлдыз Қайратқызы, жаңалық қызметі.